Now, bizim bunu sorunumuz tek kişkentay osu yerde biz matrak yasaymız. 2005 yılı kurulganız, 10 şaqtı yıl boldu. 30-day jumuşu bar bizde. Mına o karkazlardan avtomat stavuktan çıkanın giyin. Mına jerde bunun kırsa oldu. Mına temirleri atılıp çıkadı bu jerde. Мына жерде биз Россиядан әкелген темирлер менен турбинага арналган. Мына турбиналарды жасап, автоматтык столбоктон мына жерден дайындап чыгарабыз. А будан дайын болгон турбиналардан автоматты кондургага келтирип, турбиналардын каркасы дайындалат бул жерде. Автоматты түрдө дайын болот. Ал будан дайын болгон каркастар ар түрлүү размерлер менен мындай жасалып, мындай түрдө дайын болот. Каркас дайын болгондон кийин бул жерде тагы да бул каркас жаңагы мына парлондор менен толуктурулуп келеди. Бул негизинде кичинекей балдарга арналгандыктан сал жумшагыраак болгону туруп болот да. Энди бунун үстүнө кийиз кетеди. Кийиздин үстүнө тагы да балдарга жан жумшак болуу үчүн парлон кетеди. Кейбир жагында кокос салынуу да мүмкүн, латексти да салып жасоого болот. Матрастар дайын болгондон кийин тигин машинасына мында кетсөйт эң соңунда. Бул жерде жаңагы ар түрлүү таспалар менен мындай жакшы мата менен макта маталар, алар өтө жакшы эң соңку кездин маталары казиргі. Осулар менен шети жиектелип, мына кыздарда мына с машина менен тигилип чыгып, матрас дайын болот. Матрастын сырткы каптарын тигиледи бул жерде. Маталарга неше түрлү калыңдык менен 1 сантиметрлик, 2 сантиметрлик арасына парлондорду сүйгүп болсол, калыңдатып, жумшактатып, ошол жерде неше түрлү каптамаларды түрүп чыгарабыз. Мына автоматты кондургуда тигилип жаткан матрастын шетин жээгине тигилетин мата буган соңгу технология менен дайындалган крейти аба өткүзгүчтү касиети бар. Мынанын ошо маталар жеке өзү жеке тигилинеди мында. А бунун эрекчелиги матрасты узак убакытка пайдаланууга, ары абанын ауысуп турууна, адамдын жаңагы ден соолугуна өтө пайдалуу. Матрастын абасы өткүзгүчтүгүн жаксартат. Эң соңгу технологиялардын бири бул. Мына автоматтык кондургуда матрастын сырткы каптары ар түрлүү өлчөмдөр менен кесилип берилип отурат. Биздин элибиз үчүн шагын кәсипкерлик менен айналышуу дегенин азыр өтө абалдай кажет. Неге десеңиздер, биздин элибиз өркөндөп дамып келе жаткан
дәуірде әр бір елдің өзінде шағын өндірістері болуы әбден қажет дүние. Біздің президентіміздің шағын кәсіпкерлерді қолдау жөніндегі ұстанымдары, шағын кәсіпкерлерді жұмысын жүргізуге жасап жатқан мүмкіндіктері бізге соның нәтижесі, соның жемісі деп айтуға болады. Біз отбасымызбен осындай кішкентай матрас өндіретін орын ашып жұмыс істеп жатырмыз. Бұл қазіргі матрастарды 90-шы жылдардың басында шетелдерден алатын еді. Ал қазір бұны біздің өзіміздің елімізде сондай дәрежеде өндіріп жатқан мүмкіндіктер президентіміздің сол арқасы, біздің тәуелсіздігіміздің арқасы. Біз матрастың 40 неше түрін жасаймыз. Соның ішіндегі қазіргі сұранысқа ие болып тұрған жақсы матрастардың бір түрі мынау. Мынандай пружиналардан, серперлерден жасалады. Бұлар әрбір пружина сыртында қалтада салынады мынандай. Оның үстінен кокос саламыз. Кокостың латекс кетеді. Бұлар адамның денсаулығына өте пайдалы. Әрі қол жетімді бағада өндіреміз бұл матрастарды. Халықтың сұранысына қазіргі заманда ие. Біз енді қабылдаған тапсырыстарымызды осы складтарға жинап, уақытында барлығын осында дайындаймыз. Сол тапсырыстардың кезегі келген күндері осы жерден тиіп, сол жан-жаққа, облыстарға тапсырыс өткізген адамдарға уақытында жібереміз. Және біздің жұмыс орнымызды, жұмыс барысымызды көрдіңіздер, таныстыңыздар біздің. Осы енді жұмыс азынаулақ жаңа біздің айланысып жатқан кәсібімізге жанұямызбенен істеп жатқан біздің еңбегіміз. Осы еңбекті осы біздің жолдасым Ерболат, осы кісінің идеясымен бастағанбыз алғаш. Осындай бизнес бастасақ, осындай қалай деп. Бұл кісі өзі техникаға жаны жақын адам болды. Жаңағы істеп жатқан автомат құрылғыларды барлығын өзі меңгеріп, көріп, сол көп бізге ары қарай алып жүруге жаңағы өзі жаңа математик адам есеп қисабына болса да көп боксының үлесі болды. Боксының бастаған бастамасын мен ары қарай алып жүріп қасында. Боксіге, боксі маған сүйеу болып, мен боксіге сүйеу болып, соны осындай азынаулық шаруашылықпен жұмыс атқарып жатырмыз. Семьямызда 3 баламыз бар. Ең үлкен баламыз Пекинде оқып жатыр, биыл Алла қаласа бітіреді. Қызым бар оқуда. Кішкентай ұлым бар, әне Айдос деген азамат. Апамыз бар. Менің алтын құрсақты ана, көп балалы, алтын алқаның иегері. Жаңа ұл қызын тәлім тәрбие беріп, жақсы өсіріп, оқытып, тоқытып бізді осы күнге қолымыздың жеткені осы кісілердің арқасы. Осы кісілердің берген тәрбиесі, өнеге үлгісі, соның барлығын осы анамыздан, әкемізден үйреніп өстік. Қазақ елі тәуелсіздік алғаннан кейін елбасымыздың көреген саясатының арқасында шетте жүрген қандас бауырларын ата жұртқа оралуына үлкен мүмкіндік беріп, соларды ата жұртқа кел деп елбасымыз шақырды, мүмкіндік берді.
Sonun arkasında bugün milyondan astam kandas bağırlar Atajurt koraldı. Sonun bir bölüğü osu, men osu semiyeme keldim Atajurt'a. Atajurt'a kelgenin gen zaman özgördü, koğam narıkka köştü. Sonduktan her adam osu narıkka beyim delip, mümkün tüginçe kasıpke aylanısuğa tikeli mäjbur boldı. Sol sebepten oylandık, kanday mümkündigimiz var, bizge ne ıngaylı, joldosumuz ekimiz akıldastık, sonun osu kasıpken aylanıstık. Береке бирлик агайын тостун демеунун аркасында бир-бирибизге деген сенимибиздин аркасында кәсипти күнү бүгүнкү деңгээге жеткиздик. Эмгегибиздин жемисин жеп жатканыбыз эмгекқорлуктун аркасы деп ойлоймун. Оңой осу неге жеткенибиз жок, осу жетиштиктерге талай кыйындыктар болду. Сол кездерде бизде төзүмдүк болду көбүндө, сабырлык болду. Şıdamdılık boldu, bir-birimizge serik bolabildik, bir-birimizin canımızdan so kıyın kıstau kezlerde tabılabildik. Urpaq tärbiyelep oturmuz. Baskalay artımızdan elgen eni bawırlarımızda jol körsötüp, kebir bizneslerin közün körsötüp aşıp berip jatırmız. Allah'a şükür. Bunun bäri aylanıp kelgende Kazak jurtunun kasiyetti toprağı dep men özüm oylayın kiyeli. İstep oturgan, atkarıp oturgan jumuş şaruam bar, tärbiyelep oturgan uldarım, kızlarım bar, kasımda jaksı jarım bar, arka süyür azamatım bar. Sol üşün oylaymın, bakıttı anamın, bakıttı otbasım bar dep. Käsipkerlik ulttık ekonomikanın jetekşi küşü bolup tabılat. Orta jene şağın biznes otandastarımızdın otbaslık dastürlü käsibine aynalıp, ırpaktan ırpakka jalgasıp oturuu kajet.